Құрметті достар, осыдан 31 жыл бұрын, 31 жыл бұрын атты ерттеппін, одан кейін атты ерттеп көрмеппін. Бүгін енді шамам келгенше ерттеп көрім, және мына аттың ер тұрман дейді ғой, соның атаулар жөнінде де кішкене сіздерге айтып өтемін. Мынау негізі ноқта, мынаны кеңсірік дейді, мынаны сағалдырық дейді. Ноқтаны мына жібін, бұны мына ұстап жүретін жібін, бұны шылбыр дейді. Бірінші ат ерттемес бұрын, ең бірінші жүген саламыз. Жүгеннің мынаны, мына мұрынның үстіне тұратын бұны кеңсірік дейді, а мына бос жіп қолынан мойнынан алатын бұны сағалдырық дейді. Мынаны ауыздық дейді, бірақ біздің ауылда суық дейді. Ал мынау тізгін, тізгінді мұқтап ұста деген осы. Қазір бісміллә деп көреміз. Ең бірінші мынау терлік, басқа жақта білмей, біз жақта терлік деп айтады. Бірінші терлік саламыз, содан кейін барып қолқынды саламыз. Қолқын барып еріп саламыз. Үзеңгіні қайырып алып қалғандығыз, кейде үзеңгіні қайырмай сал жіберетін болса, ат үркіп кетеді. Мына тоқырды сәл көтеріп, арт жағында көтеріп, кішкене саламыз. Бұрын екі тартпа болатын еді, қазір бірақ тартпа, бізде шап тартпа және төс тартпа деген болатын. Мынадай тартпа екен, бұрын басқаша еді, қазір басқаша. Осылай байлап тастаймыз. Шылбырды алып, мына неге бұрын үріп қоятын едік. Сосын мінген кезде, атқа мінген кезде көбінесе мына екі ердің екі жағынан ұстап мініп атады. Ол дұрыс емес. Негізі бірінші мына тізгінді, сосын мына жалдан аласың. Жалдан тартып, тізгінді қатты тартыңқырап, сосын сол аяғыңды үзеңге саласың да оппа деп сілтеп кетесің. Осылай. Сосын атқа отырған кезде көбінесе мына бүйтіп құлай ұстап алады мына ердің басына. Ол дұрыс емес, бір қолыммен, сол қолыммен әсіресе бірінші кезек нені тізгінді ұстау керек. Оң қолда қамшы болады, менде қамшы жоқ. Қазір кішкене жүріп көрем. Содан кейін атқа отырған кезде міндетті түрде денеңді тіке ұстап отыру керек. Сосын бір қалыпты өз бабымен жүре беріңдер. Кішкене аттың жүруіне байланысты мына ілесіп отыру керек. Мына үзеңге күш салып көтеріліп отырсаң өз ырғағымен кете бер. Аттан түскен кезде
аттан түшкөн кезде бурду бүт топтоп турасын. Кайтып жалдан ұстайсын. Сосын жерден басынан ұстап, шылбырды қолға ұстап, бірден өсіп тұр. Шылбырды алып.